Сәлеметсіздер ме, қымбатты көрермендерім. Бүгін сіздерге мен мына балықтың тағы бір қуырылу жолын көрсеткім бар. Балықтың қуырылу жолы менің каналымда өте көп. Сондықтан бұл жолы біз оны майға қуырмай, қазандағы қағазға салып қуырамыз. Сондықтан қазір сіздермен осыны жасап көрейік. Бұл тағамды дайындау үшін бізге керекті азық-түлік. Бұл бір кішкентай сазанды алдық. Майдалап, әдемілеп, өзімізге лайықты қылып турап қойдық. Ол бізде картоптың крахмалы керек. Сосын да комнаталық температурадағы 100 граммдай сары май керек. Енді бұл балықтың қуырудың бұрынғы каналдарымда жолдары бар. Бірақ бұны біз бүгін қағаздың үстіне қуырамыз. Сондықтан бұны майдалап әдемілеп турап қойдым. Майды көп кетірмейміз, тек қана сары майға саламыз. Сондықтан әдемілеп крахмалдап алу керек. Өстіп крахмалдап алыңыздар. Қазір қағаздың үстіне қуырып аламыз. Міне мынау қағаздың үстіне сары май кішкентай түбіне салдық. Осыған әдемілеп қуырып алуымыз керек. Керемет балық болады. Оны үлкен қылып майға қуырып шыжғырып майлы қылғанша осындай әдісті қолдануға болады. Енді осы ортада сары майды біртіндеп салу керек. Керемет сары майға қуырылған балық шығады. Үйлеріңізден кейде бір май алып қоясыз ғой, проценті төмендеу 75-72%. Сондай майларыңыз болса, бұл жерге қолдануға болады. Арасынан салып қандай керемет қуырылған балық болады бұл қазір. Бұл әдісті де көру керек. Отымыз қатты отта емес, орташа отта қуырылып жатыр. Көп емес, ар жағын 5-10 минут, бер жағын 5-10 минут орнатылсаңыз жетеді. Табағымызда таза, сары май салынған, тұзын бұрышын сап қойдық. Қазір пісуге жақындағанда тұзын бұрышын тағы да көріп аласыз. Бұны мен ірі-ірі қылып турамадым, майдалап қылып турадым, себебі іші піспей қала ма деген қорқыныш болды. Сондықтан әдемілеп майдалап тураңыз, сонда үйіңіздегі риза, өзіңізде ризасыз. Сондай тамаша болуға тиіс. Міне осылай 5-10 минут қуырып ала беріңіз. Міне балығымыз дайын болды. Қазір дастархан қампарады. Қараңыз, ар жағын 7 минут, бер жағын 7 минут қуырдым. Болды. Міне қағазда піскен балығымыз дастарханға келді. Қараңыз, дәмі керемет болған. Мына картоптың езіндісімен қойдым. Басқа гарнир қойсаңыздар да болады. Бір жақсы жер табаңыз кірлемейді, қағазын аласыз да лақтырып жібересіз. Егер ішіндегі майын бір тамаққа қосам демесеңіз, қалған бәрі керемет болды. Міне осы әдіспен де жасап көріңіздер. Табаңыз таза болады, тез дайындалады. Бұл 10 минутте, 10 минут уақытым кетті онымен балықты қуыруға. Сондықтан осы әдіспен де көріңіздер. Ұнаса лайк басып, комментарий жазып, анау каналымды қолдап жүргендеріңізге мың алғыс. Ойларыңыз ортаға салыңыздар. Астарыңыз дәмді болсын.